Биыл Қазақ телевизиясының мерейлі жылы. Бұл саладан талай талант түледі. Тізімде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ержан Уәйіс пен ақпарат саласының үздігі Айткөл Шалғынбаева да бар. Бүгінде еңбек жолын сыр өңірінде жалғастырған сала ардагерлерімен тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков сұхбаттасты. Бірінші камера общий, екінші камера крупный. Кет. Редакциямен студиядағы 39 жыл. Айткөл Шалғынбаева бар ғұмырын телеарнаға арнаған жан. Ол Қазақ телевизиясына студент шағында келді. Қарапайым өндірістік тәжірибенің соңы өмірлік кәсібін айқындап берді. Әуелде жастарға арналған бағдарлама әзірлеуден бастағанмен кейін сүбелі тақырыптарға бойлай бастады. Қарымды қалам иесі сыр өңірінде облыстық телеарнаның қалыптасуына да үлкен үлес қосты. Осы Қазақ телевизиясында қызмет еткен, Қазақ телевизиясын қалыптастырған және Қазақ телевизиясында сол қалыптасқан телеарнаның бүкіл жүгін алып жүрген журналистер, тележурналистер бүгінгі күні осы Қазақстандағы телеарналардың жүгін көтеріп жүр десек болады. Тәжірибелі журналист білгенін жастарға үйретуден де танған емес. Оның аптадағы Ақмешет, Сөз анық, Алқа секілді авторлық хабарлары 18 жылдан бері эфирден түскен жоқ. Айткүл Шалғынбаевадай Қазақ телевизиясында өзіндік із қалдырған тұлғалардың бірі Ержан Уәйіс. Ол Қазақстан телевизиясы мен радиосының тұңғыш шетелдегі арнаулы тілшісі әрі тұңғыш президенттен сұхбат алған тұңғыш журналист. Еңбек жолын Алматы қаласында 1969 жылы режиссердің көмекшісі қызметінен бастайды. Осылайша жан жақты әрі ізденімпаздығының арқасында телеарнаға тән барлық қызмет сатысынан өтеді. Мысалы, Қызылорда облысында Шалқия кен орны болды 82 жылы. Жердің астында 203 метрден репортаж жүргізілді. Алматыда мынау орталық алаң мына 1 май 1 мамырдың демонстрациясы болады еңбекшілердің. 7 ноябрь, 7 қарашада ол октябрь революциясының мерекелік күні деген болатын. Соларды мына репортаж жүргіздім. Ержан Уәйіс тәуелсіздіктің алғашқы жылдары дайындалған еліміздің сыртқы байланыстары және елбасы туралы деректі фильмдердің де авторы. Сол жылдары әлемдік саясатта танымал тұлғалардан сұхбат алдым. Телеарнада қызмет жасауым талай тарихи оқиғалардың куәсі болуға себеп болды дейді ол. Тіпті Түркияның президентінен бағалы фотоаппаратты сыйлыққа алғанын да мақтанышпен айтады. Ол өзінің Қазақ телевизиясына арнаған кезеңін өмірінің ең бақытты бөлігі деп бағалайды. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы.